Армысыздар окуучулар. Так, бүгүнкү сабагына кош келиңиздер. Бүгүн биз тарых пәнинен жаңа нускаларды талдайбыз. Яны сонун ичинен алдыңгы жылгы январдын сурактарын талдайтын болабыз. Яны алдагы бизге январдын эңтиси кетир, соган байланышты алдыңгы жылгыларды талкайтын болабыз. Так, статистикага көчпөс бурун мына нерсени билип алайык. Осы жакын арада бир айдай бурун Жоо.кз сайтында мына ОБТ'nın baz direktörümün interviewi çıkan bulatın. Bu interviewde osu ОБТ'nın baz direktörü Kazakistan tarih pänin boyunca jaña özgerişler turalı aytkan bulatın. Mısalı, sonun içine karaytın bolsaq, birinci özgeriş bärine mälim bul jañadan engizilgen kontekstik suraqtar. Kontekstik suraqtar. Ekincisi bul tarihtan андай бос жалпы сұрақтарды алып тастаймыз деді. Яғни менің айтады бойынша ол андай тупой сұрақтар болады ғой. Тек қана жылын сұрайды немесе қоныстардың мекен-жайын сұрайтын жалпы сұрақтар. Вот сондай аз болады деді. Ал жалпы сұрақтар. Ал үшінші өзгеріс бұл тарихтан жаңадан логикалық сұрақтар енгізеді деген. Логикалық түрде. Логикалық. Вот осы үш нәрсе жаңадан енді де өзгерістер болған болатын. Осы үш тақырыпты бүгінгі біздің сабақта талқылайтын боламыз. Ал ендеше бастайық. Так, мен сіздерге осы жерде осы жылғы түлектеуге арнап осы жылғы ОБТ бойынша кітаптар тізімін берген болатынмын. Мына тізімге қарайтын болсаңыздар, міне 7-ші сыныптың кітаптары 8-ші, 9-ші, 10 және 11. Негізгі ОБТ бойынша дайындалатын кітаптар 4 жыл сайын өзгеріп отырады. Яғни сіздердің мектептердің кітаптарыңыз 4 жыл сайын өзгереді. Мысалы қарасаңыздар, 7-ші жылғы кітап Атамұраның баспасы бойынша 2018, мына жақта 2018, 2019 жылғы кітаптар шыққан болатын. Бірақ мына соңғы 10-ші, 11-ші сыныптардағы кітаптар жақында шыққан 2019-2020 жылы. Неге десеңіздер, мына сіздер 11-ші сыныпта оқып жатсаңыздар, байқаған боларсыздар, 11-ші сыныптың кітаптары ішінде көбінесе вот экономика, жалпы саясат жағынан көп келдірген, вот сондай өзгерістер көп. Бұл тізімді қарап алып, осыған байланысты дайындалсаңыздар да болады. Ал енді арай жалғастырайық. Мына мысал, бұл дейтін, сразу айтайық, бұл дейтін тест-центр сайтынан алған нақты бізге берілген контекстік сұрақ. Осыны мен алғашқы рет бірінші болып сұраққа енгізіп отырмын. Себебі контекст сұрақ осы сіздер үшін алғашқы түлектер үшін жаңадан енгізілген өзгеріс. Контексті сұрақты қарасаңыздар, ғылымдар туралы берілген бұл контекст сұрақ. Ішінде мына Амиан Марцелин туралы, Приск және бұл тарихшылар ғылымдар туралы жазған. Одан бөлек ғылымдар мен UG тайпасы арасында бір-бірінен қарым-қатынасы туралы. Бұл тексті оқымай-ақ, қазір оқып отпай-ақ қойын, өздеріңіз оқып алсаңыздар болады. Сразу осы сұрақтарға келейік. Так, контексті сұрақтар саны 5-ші болады, ол соңғы 11-ші, 15-ші сұрақтар арасы. Мысалға, 11-ші сұрақ. Ғылымдар туралы деректерді кім қалдырды дейді. Мына текстке қарап оқып шықсаңыздар, мұнда бұл тарихшылардың ұлттары туралы айтылмаған. Міне қызығы осы. Контекстік сұрақтар, мысалға тест-центрде тағы бір контекст сұрақ берілген, онда үйсіндер туралы берілді, қателеспесем. Үйсіндердің астанасы қайғала деп берілді. Астанасы өзіміз білеміз, үйсіндер Қызыланғар екен. Бірақ ана сұрақта үйсіндердің астанасы жауабында қытайша Чигучин деп тұр. Бірақ текстте Қызыланғар деп тұр. Вот қызығы сол. Сондықтан да тақырыпқа байлы болмауда дайындалу керек. Мына сұрақтың жауабы Рим болады. Ғұндарды туралы дерек қалдырған Амиан Марцен, Приск, оның бәрі Рим тарихшылары. Келесі, ғұндар бірлестігі құрылған аймақ дейді. Текстте бұл сұрақ туралы жауапты тағы да жоқ. Мысалға, мынау Қазақстан картасы болса, ғұндар алғашқы негізі Алтай аймағында құрылды. Кейін олар мына Еуропаға көшіп, осы жақты бір қырып шықты десек болады Еуропа халқын. Яғни оның жалпы территориясы Алтайдан Тынық мұхитқа дейін дегенде болады. Қалғандар мысалы келмейді. Тибет дейтін бізде ол мына Қытай жақта, Мауреннахр осы жақта, Каспий дейтін Қара теңіз дейді, ол тек мына жақта айтып тұр. Одан кейін Қашқар және Кіші Азия дейді. Кіші Азия ол бізде
Türkiye şehri ol jatpaydı. Кийин сурак. Приск менен Амьен Марсельдин дилектеринин айырмашылыгы. Ал мына сурак уже текстке байланыштуу. Текстке карап чыксак, жалпы Амьен Марсель менен Присктин экөөнүн бири-бирине окшоштугу менен айырмашылыгы бул турмуш тиршилигинде экөө эки түрлүү ұғымдар тууралуу дерек калдырган. Вот сондай кызык. Кийинки сурак ұғымдардын жогорку тарыхый маңызы деп тур. Ұғымдардын жогорку тарыхый маңызы негизги үчөө. Мына суракка жооп берсек, былайча айтканда методом исключения карайк. Соңуна басак ислам дининин батышка таралууна акпал этти. Ғұндар биздин заманыбыздан бурун өмүр сүрдү. Ал ислам дини тек гана 7-ші ғасырда пайда болган. Сондуктан мына сурак кате. Кирешчилердин Азияга жоорогун токтотту дейт. Кирешчилердин де согусу биздин заманыбызда болду. Ол дейтин 10-чы, 11-чи, 12-чи ғасырга карай болгон. Ол да жооп кате. Кийингиси мал шаруачылыгынын таралууна ықпал етті дейді. Ғұндар мал шаруашылығымен айналысқан, жылқыны көп ұстады, бірақ та Еуропада мал шаруашылығымен оған дейінде болды десек болады. Құлдық қоғамның орнауына әсер етті дейді. Құлдық қоғамды керісінше ғұндар құлдықты босатқан Римнен. Мынау ерекшелік сол. Ал жауап А. Еуропаны Рим үстемдігінен құтқарған. Бұл бірінші ерекшелік, екіншісі бұл банаға айтқан құлды босатты Еуропадан, Римнен. Ал үшінші өзгеріс әкелген, бұл Еуропада орта ғасырлық заманды әкелуіне ықпал етті. То есть, мысалға ретін болсақ, Қазақстанның орта ғасырлық тарихы 552 жыл басталып тұр. 552 жыл бұл түрік қағанатының құрылуы. Ал Еуропада орта ғасырлық. Кейбірлер әртүрлі айтады 476 жыл, кейде басқа деректер, вообще айтқанда 5-ші ғасыр. Бұл ғұндардың шабуыл жасағаны уақыты. Так. Еуропада орта ғасырлық басталған. Соңғы сұрақ, мәтін бойынша дұрыс дәйектерді анықтаңыз дейді. Бұған да бір текстпен жұмыс жасау керек. Мынан кіші сұрақтарды қарайық. Хондар империясы Маншуриядан Босфорға дейін үстемдік етті. Бұл бізде қате сразу. Так, Орталық Азияны жаулап алғаннан кейін Ұлы Жібек жолының едәуір бөлігіне ие болды. Бұл жатуы мүмкін, сразу алып қояйық. Ғұндар юитшілер тайпалар арасында ұзаққа созылған дейді. Мына жерде бізде бағанағы ғұндар мен юитшілер арасында қарым қатынас болғанын айтады, бірақ соғыс жағын көп айтпаған. Сондықтан да бұның да бір болуы мүмкін деп алып қоямыз. Так, біздің заманымыздың 4-ші ғасырда ғұндар орталық Қазақстанда Юэбен мемлекетін құрды дейді. Так, мына жерде біздің заманымыздан бұрын деп тұр, сондықтан да біз бұны жатқыза алмаймыз пока что. 5-ші сұрақ. Ғұндар жорығы өзге тайпалардың қозғалысына әсер етті. Бұл жауап точно болады. 5-ші жауап. Себебі ғұндар Еуропаға шауырсағанда Еуропада не әкелді? Халықтардың ұлы қонысын бастаған болатын. Яғни бір халық екінші жерден мекенін көшкен болатын. Вот сондай ғұндар Еуропада із қалдырды. Бұл нақты жауап болады. Алтыншысы ғұндардың жеңу себептері әскери техника басымдығына байланысты. Ғұндардың әскери техникасы ондайға мықты болмады. Олар көбінесе жылқының үстіне отырып қылышпен бағанағыдай көпшілік көші қолмен айналысқан. Так, сонда бізде 2-3-5 дейді. Ал мына варианттардың ішінде бұл дейтін бізде Б варианты болу керек. Жалпы контекст сұрақ осындай, мынау кішкене қиынырақ түрін берген, ал алдағы ентіда негізі оңай болады деп үміттенеміз жалпы. Ал енді келесі біз жалпы сұрақтарды талдайық. Мынау алдыңғы жылғы январда келген сұрақтар, яғни былайша айтқанда слив сұрақтар дейді осы. Осы жылғы январский ентіға дайындалу үшін сіздерге арнап шығарып дайындаламыз. Так, бірінші сұрақ. Жазба деректерде Шайбани ұлысы Қыпшақ хандығы деп атады деп. Қай мемлекетті дейді? Жауабы сразу айтайын, бұл Әбілқайыр хандығы болады. Әбілқайыр хандығы неге десеңіздер, біріншіден Әбілқайыр хандығын атауы көп болды. Екіншіден Әбілқайыр хандығы кейін оның балалары, екінші Абдаллах болсын, Шайбани болсын, оның бәрі Өзбек хандығын құрды. Яғни Шайбани немесе хандығы Өзбек хандығы осы Әбілқайыр хандығына жатқызылады.
Әбілқайыр хандығы 1428 бен 68 жылдары билік етті, өмір сүрген болатын. Так, кейінгі сұрақ. Алтын орданы Берке хан одан әрі күшейту мақсатында не істеді дейді? Берке хан алтын орданың негізгі екінші хан болып келеді сіздер үшін. Ал алтын орданы күшейту мақсатында Берке хан ислам дінін қабылдаған. Мына жерде мұсылман діні болып табылады. Бірақ бір ерекшелігі Берке хан ислам дінін тек қана өзі қабылдады. Бұл дейтін, яғни алтын ордада тағы бір сұрақ болады. Алтын ордада мемлекеттік дін деп жариялаған кім дейді? Қай хан? Алтын ордада мемлекеттік дін деп исламды Өзбек хан жариялады. Алтын орданың ханы. Өзбек хан исламды бүкіл халыққа ұстатқызды. Ал Берке болса тек қана өзі ұстады. Бұл ұстау мақсаты көпшілігі тарихшылар дипломатия жағынан деп ойлайды. Енді тағы бір версиялар бар, оны кейінгі бір айтамыз. Жалпы исламдың қабылдау себебі бана дипломатия дедік қой. Осы себепті Берке хан Египет султаны Бейбарыспен бірге қарым-қатынас жасаған болатын. Яғни Алтын Орда мен Египет бір-бірімен дос болды Берке ханның арасында. Египет султаны Бейбарыс пен бірге дипломатия жасаған болатын Берке. Келесі сұраққа көшейік. 13-ші ғасырдың басында Қарахан мемлекетінің шығысын басып алды дейді. Так, мына жерге карта салайық. Қарахан мемлекеті территориясы негізінен Жетісу болды, алғашқы құрылған кезде. Мына жерде. Осының шығысын дейді. Яғни Қарахан мемлекетінің шығыс жағын кім басып алды? Осы кезде екі жауап болады, шығысы және батыс дейтінге. Шығыс Қарахан мемлекетін басып алған наймандар. Найман ханы күшілік басып алды. 1212 жылы. Ал батысын мына жақтарды Қарахан мемлекетін батыс жағын Хорезм шахы Мұхаммед басып алған. Хорезм шахы Мұхаммед. Жалпы солай Қарахан мемлекеті 1212 жылы тарихтан жойылды. Яғни 13-ші ғасырдың басында. Келесі сұрақ. 8-ші ғасырда қарлықтар туралы дерек қалдырған араб тарихшысы. Бұл сұрақты былайша айтқанда просто жаттау керек. Жауабы мында Әл-Марвази болады. Әл-Марвази не айтады? Әл-Марвази қарлықтарда 9 тайпа бар деп айтқан мемлекетінде. 3 бескіл, 3 ташлық сондай қылып айтып кеткен. Қалғандары, например, Жүсіп баласығын бұл жауапқа жатқыза алмаймыз. Себебі Жүсіп баласығын бізде 11-ші ғасырда өмір сүрді. Өмір сүрді. Және оның кітабы бар, Жүсіп баласағұнидің. Оның кітабының еңбегінің аты Құтты білік. Құтты білік. Немесе Құдадығу білік деп аталады. Келесі сұрақ, Едігенің Ноғай ордасын билеген жылдар дейді. Едіге Ноғай ордасын сразу тағы бір сұрақ болады, енді де қанша жыл биледі деп. Едіге Ноғай ордасын 15 жыл биледі. 15 жыл соның ішінде 1396-1411 жылдары билеген. Едіге біріншіден Ноғай ордасының негізін қалаушысы болып табылады. Яғни алғашқы ханы. Екіншіден Ноғай ордасының территориясы Батыс Қазақстанда. Территориясы Батыс Қазақстан. Ал астанасы бізде Сарайшық қаласы. Картамен қарайтын болса, негізгі территориясы осы жерлерді қамтыды. Яғни біздің Қазақстан батыс жағын. Сарайшық бізде Жайықтың бойында орналасады. Келесі сұрақ. 1960 жылы Павлодардағы машина жасау зауытының негізінде құрылған зауыт дейді. Бұл бізде трактор зауыты. Одан бөлек осы зауыттар жайлы тағы да сұрақтар кездеседі. Мысалғы бізде трансформатор зауыты Кентауда. Жалпы осындай сұрақтар көп келеді, именно зауыттар жайлы. Ал бұл сұрақ жауабы трактор Павлодарда. Ой, Кентау деп қойып па? Кентау. Келесі сұраққа көшейік. Түрксіб темір жолын салуға басшылық еткен қоғам қайраткері. Түрксіб темір жолы
Bulaş etkimde Kazakistan jiyindegi bir en alğashkı osını uzun jolu kamtıytan temir jolu olup tabılat. Bu temir jolu salınuğu başlığı etken iki kişi var Kazakların içinden. Bu Tұрар Рысқұлов және Мұхамеджан Тынышбаев. Тынышбаев негізі Қазақтың алғашқы осында бір темір жолын салушыларының бірі десек болады. Қателеспесем, қазір Алматыда университет бар. Осы темір жол университеті Тынышбаевтың атына аталған. Осы Рысқұлов пен Тынышбаев болады жауабы. Келесі сұрақ оқиғаларды анықтамаларын дұрыс сәйкестендір деп тұр. Так, азамат соғысы, индустрияландыру, ұжымдастыру және Ұлы Отан соғысы дейді. Жауаптарында 372 көтеріліс, Түрксіб, 316 дивизия, әскери коммунизм. Енді мынаның ішінен бір сұрақты жауабымыз деген кезде ең оңайынан бастаймыз, ең логичныйдан. Мысалы, 316 атқыштар дивизиясы дейді. Атына сай 316 атқыштар дивизиясы деп тұр. Значит, бұл дейтін соғысқа байланысты. Соғыс бізде Ұлы Отан соғысы. Яғни 4 бізде V. Одан бөлек, осы, например, атқыштар дивизиясында біздің бауыржан момышұлы болды. Түрксіб дейді. Түрксіб темір жолы қайтадан осы келіп тұр. Индустриаландыру кезінде болды. Индустриаландыру дейтін бізде ол жаңадан Қазақстанға зауыттар салу, немесе бір жаңадан өнеркәсіп түрін салдырту болып табылады. Яғни бізде 2 B болады. Так, бұдан басқа сұрақтар ұжымдастыру дейді. Ұжымдастыру біздің Қазақстан тарихта көбінесені ашаршылық кезімен еске қалды. Сондықтан біздің 372 көтерілісті именно осы ұжымдастыру кезінде жатқыза аламыз. Себебі халық жағдайы нашар, ашаршылық болып жатыр, зұлмат кезеңі, соған байланысты көтерілістер билікке қарсы көп болды. Яғни 3А. Соңғысы қалады бізде, бұл азамат соғысы, азамат соғыс кезінде әскери коммунизм. Яғни КСРОның алғашқы саясаты. 1Г. Сонда әне жай қарайық. 1Г, 2Б, 3А, 4Б. Сонда жауабы Д болады. Келесі сұрақты қарайық. 1915 жылы бірінші дүниежүзілік соғыстың ауыртпашылығын көтерген жұмысшылар қай жерден яғни көтерілді дейді. Көтеріс жасады. Жауабы мында. Бұл сұрақты тоже тупы жаттаймыз. Жауабы екі бастыз бат. Осы жаттабауы керек. Все. Келесі сұрақ Қазақ газетінің редакторы дейді. Қазақ газетінің редакторы бізге бәріне мәлім деп ойлаймын. Жауабы Ахмет Байтұрсынұлы болады. Қазақ газеті 1913 және 18 жылдар аралығында жұмыс істеді. Одан бөлек Қазақ бұл бізде газет болса, сізді енді де сұрау мүмкін 1913 және 18 жылдары жұмыс жасаған газет деп. Бұл бізде Қазақ газеті болады. Ал тағы да екінші сұрақ болуы мүмкін. Осындай да осындай жылдар арасында жұмыс жасаған журнал деп. Бізде сіздерден журнал деп сұраса, бұл жауабы сразу ай қап болады. Яғни бізде Қазақ газет болып табылады, ал ай қап бізде ол журнал. Келесі сұрақ. Қазақ кісілеріндегі тілдер туралы заңы қашан қабылданды? Қазақтардың, былайша айтқанда, қазақ тілі осы КСРО-ның кезінде қашан қабылданды деп тұр. Енді бұл логично ойлап көруге болады. КСРО-ның кезінде қазақтар негізі КСРО-ның өмір сүріп жатқан кезде өз тілінде мемлекеттік тіл деп айтуына құқылы болмады. Апрельден жылға дейін. Бірақ тек қана осы 89 жылға қарай КСРО-ның жағдайы мүлдем нашарлап кетеді. Экономикасы жағы да, халқы да шыдамды шегіне келіп, осы жылға қарай, 89 жылға қарай, Қазақстан өзінің мемлекеттігінде собана тіл туралы заңын қабылдаған қыркүйек кезінде. Вот сондай бір қызық мәлімет. Келесі сұрақ, 1913 жылы ресми тіркелген партия. 1993 жылы КСРО жоқ. КСРО-ның бөлініп кетті мемлекеттер, соның ішінде біз 91 жылы тәуелсіздігімізді алдық, Құдайға шүкір. Енді келесі сіздерден сұрайық, осы жыл қандай партия тіркелді деп тұр. Жауабы бізде сразу айтып берейік, социалистік партия болады. Неге десеңіздер, 93 жылға дейін, яғни КСРО-ның кезінде Қазақстанның болсын, КСРО-ның партиясы коммунистік партия болды. Ал осыдан кейін
Коммунистік партия өз атын социалистік деп ауыстырған. Яғни осыған дейін бізде коммунистік партия болды. Екеуі де қатты айырмашылық, просто аттары өзгерген. Мысалға бір ерекшелік, бұл социалистік партия қазіргі уақытта халық партиясы деп аталады. Алдыңғы жылы депутаттық сайлау болған кезде, депутаттар сайлау болған кезде, президент сайлау болған кезде, осы халық партиясы арасынан да адамдар шыққан. Сайлау болған. 1743 жылы Абылай дейді. Так, Абылай осы жылға орай әлі де сұлтан болды. Яғни ол әлі хан емес. Абылай хан болып, сразу айтып кетейік, 1771 жылы болды. Сіздерден 43 жыл не болды деп тұр. Тағы бір ақпарат сіздерге. Бізде 1741-42 жылы жоңғар шапқыншылығы болды. Бұл жоңғар шапқыншылығын мен өзім номері 2-ші Ақтабан шұбырынды деп атаймын. Номері 2-ші Ақтабан шұбырынды. Неге десеңіздер, кітаптарда бұл жылдағы жоңғар шапқыншылығын Ақтабан шұбырындан кем түспейтін қазақ халқына ауыр хал кезеңі деп аталады. И осы ойлап көрсеңіздер, 41-ші жылы, 1741 жылы Абылай жоңғарлар шапқыншылығын кеткен көріп, қолына қайтадан қылыш алып, атқа жылқыға отырып жауға қарсы шықты. Сол жылы 41-ші жылы Абылай өкінішке орай жоңғар тұтқынына түсті. Тұтқынға түскен. Ал сіздерден 43-ші жылы не болды дейді? Жауабы 43-ші жылы Абылай жоңғар тұтқыннан босатылған. Қайда? Осы Алматы. Жоңғар тұтқыннан босатқан бізде екі кісі, енді де көбінесе осыны сұрайды, бұл орыс дипломат, тарих зерттеуші Миллер болып табылады. Миллер деген кісі. Осы Миллерден бөлек көптеген ақпараттарда осы кісіні айтады. Бұл бізде Қазбек би. Қазбек би. Осы Миллер мен Қазбек би Абылайды босату орнында Қазбек би бізде жоңғарларға бетіне қарап күшті сөз сөйлеген. Осы сөз сөйлеуіне байланысты Қазбек биді халық арасында қаз дауысы деп айтып кетеді. Яғни осы жоңғар ханына бетіне қарап сөйлеген үшін. Осы қызық мәлімет. 1716-17 жылдары Ертіс өзенінің бойында тұрғызылған бекіністер. Так, бекіністер деп тұр. Бекініс тақырыбы негіз оқушылар үшін қиын болып келеді. Бекіністер саны көп, жылы да көп. Бірақ менің ойымша негізі бекіністерді осы жылдан бастап көп сұрамауы мүмкін деп ойлаймын. Себебі бұл тек қана бір жыл және оның қай бекініс құрылды деп тұр. Ол оқушылар үшін жаттай беру смысы жоқ та, ол тарихтың білетінің белгісі емес деп өзі ұбытының бас директоры айтқан. Яғни тарихтың білетінің белгісі емес деп тұр. Мысалы, 1716 жылы, енді осы сұрақ кетін болсақ, 16 жылы бізде омбы бекініс құрылды, 17 жылы Железинск, Колбасинск. Оқушылар, осы кезде бір нәрсе айтып кетейін, осыған дейін айтқан тақырыптар, бекіністер тақырыбы болсын, немесе Абылай хан туралы тақырып болсын, біздің онлайн ақжол edu.kz сайтында енгізілген. Осы тақырыптарды сіздер Қазақстан тарих несіне кіріп, сайтының парақшасына кіріп, соның ішінен біздің сабақтарымызды көре аласыздар. Ескертіп кетіп жатырмын. Кеттік, жалғаса берейік. 1917 жылы құрылған Түркістан автономиясының алғашқы басшылары. Оқушылар, бір нәрсе бар. Мысалы, қарайық. Бізде үш кісі бар. Олар үшеуін бірге жүреді негізі. Көбінесе солай жаттаған ыңғайлы. Бұл дейтін бізде Шоқай, Мұстафа Шоқай. Екіншісі Тұрар Рысқұлов. Үшіншісі Мұхамеджан Тынышбаев. Жәдетшілер дей ма кейбір. Яғни олардың көзқарастары бірдей. Мысалы, Мұхамеджан Тынышбаев пен Мұстафа Шоқай, яғни осы жауаптың дұрыс жауабы осы болады, өзіңіз ойлап тұрғандай. Жауабы Мұхамеджан Тынышбаев, Шоқай. Алғашқы Тынышбаев болды басшысы. Одан кейін Шоқайға бере салды. Яғни екеуі сөзге келіп, бір-бірімен сөзге келіп, несе ұрысып қалып, Шоқай билікке отырды енді. Яғни Тынышбаев кетіп қалды. Рысқұлов сол Шоқайдың қасында жүрді всегда. Тынышбаев пен Рысқұлов та
bana Orum Türküsüp temir жолын салуға да атсалысты мысалы. Ал Алихан Бөкейханов пен Ахмет Байтұрсынов ше, осы екі кісі біздің қазақ зиялыларымыз, аталарымыз, ол Алаш партиясының, Алаш автономиясының басшылары болды. Так, келесі 1960 жылы Жас тұлпар ұйымы құрылған қала дейді. Жауабы сразу айтайық, бұл тупы жаттау керек, Мәскеу. Алғашқы басшысы немесе төрағасы бізде Әуезов болды. Бірақ Мұхтар Әуезов емес, оның баласы Мұрат Әуезов. Жасы ол кезде небәрі 17-де болған. Сондай бір қызық. Кеттік. 1847 жылы Қырғыз жерінде шайқаста Кенесарыдан бөлініп кеткен ұлы жүздің сұлтандары. Бөлініп кеткен емес, шындығын айтайық, сатып кеткен кісілер деп. Бұл екі кісі бар, Рүстем және Сыпатай. Екі кісі, осы Рүстем Сыпатай, қырғыздарға кімнің кенесарының мекен жайын айтып, екеуі өздері сол күні түнде кетіп қалды. Содан кейін өкінішке орай кенесарының басын алған болатын. Қазақ хандығының 550 жылдығы қашан атап өтілді? Бұл математический сұрақ, бәріміз біледі деп ойлаймын, қазақ хандығы 1465 жылы құрылды. Бұл факт негізін жаттайтын. Ал, мысалы, менің банаға онлайн ақжол.кз сайтынан сабақтан сатып алатын болсаңыз, қазақ хандығы туралы көптеген ақпарат алып, одан бөлек осы 1465 жылы құрылмауы мүмкін бе деген сияқты нәрселерді көре аласыздар. Яғни қазақ ханның құрылу уақыты нақты емес пе деген сияқты, немесе құрылуының себебі не болды деген сұрақтарға жауап бере аламын. Ал бұл сұрақтың жауабы 2015-ді қоса қоясыз болса болды. Или просто мына жерде 0 тұр ғой, соны қосып 2015 бола салады. Вот сол. Кеттік. Ресей империясының бірінші мемлекеттік думасын сайлаған қазақ депутат деп тұр. Бірінші мындай сұраққа жауап беру керек. Депутат дейтін кім? Депутат дейтін бізде көбінесе саясаткер адам. Саясаткер, яғни саясатпен байланысы бар адам болады. Ал мына сұрақтың жауаптарына қарасақ, Мағжан Жұмабек бізде жазушы, Мұстафа Шоқай, ол көбінесе Түркістан автономиясы жағында болды, ол атқыза алмаймыз. Міржақып Дулатұлы тоже жазушы, Ахмет Байтұрсынов тоже. Жынайшы жауабы Ахмет Бірімжанов болады. Юрист, заңгер адам. Осындай қазақ зиялының бір өкілі. Ахмет Бірімжанов бізде Торғай облысында депутат сайланды. Кеттік. Бірінші, тәуелсіздік жылдарында құрылған өндірістік орындар мен олардың шығарған өнімдерін сәйкестендірді. Мен ойымша осындай сұрақтар көп кездесу керек, себебі 15 сұрақ бұл аз, сондықтан да ішіне осындай сәйкестендірді келіп қалуы мүмкін. Так, бұл тәуелсіздік жылдары, соның ішінде жауаптан айтатын болсақ, Маңғыстауда бізде, енді қызық шығар, бірақ шынымен IT саласы кәсіпорындар құрылды. Одан бөлек Ақтөбеде, немесе кейбіреулер Ақтөбе дейді, Ақтөбе. Вот Ақтөбеде газ өндіру деген болды. Енді жауабын біліп тұрмын. Осы жаттауға болады оңай. Ақтөбеде газ, батыс жақ болғасын, Ақтөбе жақта көп газ өндіреді. Ал Маңғыстауда қызығы IT болды. Яғни 1B, 2С жауабы бізде С болды жауабы. Келесі, 18-ші ғасырдың 20-шы жылдары Жоңғарияның бар күшін қазақ жеріне жұмсауға мүмкіндік туу себебі дейді. 17-ші ғасыр дейді бізде 1700-ші жыл, ал 20-ші жылдары деп Ақтабан шұбырынды жылын айтып тұр. Ақтабан шұбырынды бізде 23-27-ші жылдар болған. Қазақстан тарихында қайғылы жылдар, немесе Ақтабан шұбырынды деп. Нақты бізде осындай не бар? Осындай термин бар, Ақтабан шұбырынды деп айтады. Ал не үшін осы жоңғарын бәлі қазақ жерін шауып осады дейік? Мысалы, Қазақстан қайттан карта қарайық. Жоңғария немесе Монголия бізде мына жерде орналасқан. Карта қарасақ, мына жерде бізде Ресей, мына жерде бізде Қытай. Ресей 18-ші ғасырға әлі мына жаққа жеткен жоқ. Әлі Ресей империясы әлі сол өз жағында жүр, Москва жақта. Тек қана бір проблема, ол бізде Қытай.
Қазақ жиын шабуыл жасау үшін бірінші сен екінші тұрған соперникті бірден қалып амалын тауы керексің. Немесе олармен қырылып, оларды қыру керексің. Екіншіде немесе дипломатия жүргізу керек. Вот Жоңғария солай істеді. Екіншісін таңдады. Олар 1723 жылы Жоңғария Қытаймен бейбіт келісімге келді. Сол бейбіт келісім келіп, оңтүстігінде соперник жоқ деп, чисті бар күшін Қазақстанға көшірген. Ой, мына жерде тағы бір сұрақ бар екен. Найман мемлекетін күшейткен хандар дейді. Методом исключения, қарайық сразу. Алып дерек, қыдыр бүкіл. Бұл Қыпшақ хандығыныкі, бірақ оны да көп сұрай бермейді негізі. Маркус Құршақұз дейтін бізде бұл керейттердікі. Ал Жамұқа мен Мұқлай бізде жалайырлардікі. Соған қарап біз Наркеш дайын деп айтуымызға болады. Ал Али мен Шахмалик олар қателеспе қарлықтардікі. Вот сол. Кеттік Наркеш дайын Инанч Бүлге. Кеттік. Әмір Темірді жеңген Моғол ханы. Моғолстан ханы немесе. Әмір Темірді жеңген Әмір Темір хандығы, Әмір Темір мемлекеті немесе 1370-1405 жылдары өмір сүрді. Яғни Әмір Темір 1405 жылы қайтыс болды. Осы жылдар аралығында Әмір Темірдің күші Шыңғыс ханнан да кем түспейтіндей болды. Яғни вот әлемнің бас қолбасшылары немесе жаулаушылары кімде десек, ішіне сіңіп отыр. Шыңғыс хан Македонский деп, Наполеон деп айтсақ, соның бірін Әмір Темірді айтуымызға болады. Ол 1370-1405 жылдары бірде бір жеңісті жеңіп десек те, бірақ анда позорный жеңісі болған жоқ. Тек қана вот өзіне опыт алатын жеңілісі вот Моғолстаннан тапқан, Моғолстан ханы. Ол Моғолстанның ханы Ілияс Қожа болған. Ілияс Қожадан 1365 жылы жеңіліп қалды, яғни хандықты құрмай тұрып. 1365 жылы жеңіліп, бұл шайқас Батпақ шайқасы деп аталады. Осы шайқас, яғни қайталайым, Батпақ шайқасы 1365 жылы болған. Бұл шайқаста Әмір Темір мен Ілияс Қожа соғысты. Ілияс Қожа жеңді. Ілияс Қожа дейтін бізде енді скучно болмасын. Ілияс Қожа бізде Моғолстан ханының алғашқы ханының баласы болып табылады, яғни Тоғұл Темірдің баласы. Темірдің баласы. Кеттік. Ыстық көл мен Іле өзенінің оңтүстік жағалауында орналасқан Қызыланғар ордасы қай мемлекеттік? Оқушылардың сүйікті сұрағы Қызыланғар қай мемлекеттің астанасы? Жауабы Бластик. Жауабын айтпас бұрын, но қайтадан Қазақстан. Бізде мына жер Жетісу деп аталады, мына жер бізде Сырдария. Ыстықкөл Іле дейтін, ол Жетісуде орналасқан. Ыстықкөл бізде Қырғызстан мен Алматының арасында, яғни Жетісу жерінде. Біз сондықтан мына тақырыпты бөту керекпіз. Қай мемлекет үйсін ба, қаңлы ма Жетісуда орналасқан екен? Жауабы бізде үйсін болады. Үйсіндер Жетісуде өмір сүрді. Ал қаңлылар бізде Сыр бойында орналасқан. Вот сондай ерекшелік екеуінің айырмашылығы. Сондықтан Қызыланғар астанасы бұл үйсіндердікі. Ал қаңлылардың астанасы Битянь. Оқушылар қайталайым, осы сабақтың, осы сұрақтың барлығы біздің сайтта бар. Қарап алсаңыздар болады. Әр тақырыпша болып бөлінген. Кеттік. Екі мәрте кеңес одағының батырын алған ұшқыш. Мен ұшқыштар дейін. Қарек. Жауабы сразу айтып кетейін. Леонид Бедауат. Одан бөлек бізде Сергей Луганский. Одан кейін Иван Павлов. Так, одан кейін бізде Так, келесі. Ресей империясының бірінші мемлекеттік думасын сайланған қазақ депутаты. Қайталайым, депутат дейтін ол бізде
Бул бизде депутат дейтін саясаткер адам мынаның ішінен еш қайсысы бола алмайды. Олар көбісі жазушы болды сол кезде. Дулатов та, Жұмабаев, Мұхтар Жұмабаев та, Мұстафа Шоқай, Ахмет Байтұрсынов та. Жауабы бізде Әлихан Бөкейханов. Әлихан Бөкейханов бізде Семей қаласында болды. Так, кеттік. 19-шы ғасырда, ғасырдағы ағартушы Масғұт Ескендір поэмаларының авторы. Жауабы бізде Абай Құнанбаев болады. Ескендір поэмасының білуге болады. Мектепте көпшілігінде оқытқан Ескендір Зұлқарния дейді, немесе Александр Македонский туралы жазған. Так, келесі 1949 жылы шақырылған коммунистік партиясының, большевиктер партиясының нешінші съезі деп тұр. Бұл бізде 4-ші съез болады. Оны да просто тупо жаттау керек. Мұндай сұрақтар кездеседі деп ойламаймын. Күйдірілмеген кірішпістен салынған қола дәуіріндегі кесене. Бұл бізде жауабы түгіскен болады. Бірақ та бізге осы жаңартылған форматта ентіні пока білмейміз. Бірақ бізге тұрақтар келмейді деген. Бірақ бұл сұрақ емес кесенеде. Но все-таки негізгі менің ойымша көпшілік сұрақтар энерей тақырыбынан келуі мүмкін. Энерейден бастап негізінде. Неге энерейттен? Себебі энерейт дәуірінде мыстас дәуірі немесе бізде Ботай тұрағы бар. Ал Ботай тұрағында Ботай мәдениетінде жылқы сүйегін тапқан Қазақстандағы алғашқы осы жылқыны қолға үйреткен қазақ жеріндегі халықтар осы Ботай мәдениетінде тапты. Жылқы сүйектері. Яғни Ботай мәдениетінде именно осы жылқы сүйектері көп кездеседі деген. Осы энергияны басып жаттау керек деп ойлаймын. Одан кейін қола тоже жылқы, ал одан кейінгі темірде осы көшпеліп бастады жылқының үстіне отырып. Үнді иран тілінде арбада тұрғандар деп кімдерді атады дейді. Кішкене логичный ойлап көретін болса, арбада тұрғандар деп арбаның үстінде отыратын адамдар. Мұндай есідік, мына жерде бізде жылқы бар, осындай. Жылқы болсын, допустим, енді. Мына жерде үстіне осындай колесница сияқты адамдар осы отырып алған. Бұның ішінде адамдар отыр. Бұл адамдар бір себеппен отыруы мүмкін, енді менің елестетуім бойынша. Ол соғысу үшін. Яғни сіздер андай Колизей сияқты Римнің үстіндегі киноларды көрсеңіздер, осындай колесница отырып алып, бір-бірімен жауға қарсы соғысқан болатын. Яғни жылқы шалып. Келесі сұрақ. Керейт мемлекетінің орталығы Битөбе қай жерде орналасқан дейді. Керейттердің астанасы Битөбе. Бізде керейттер біріншіден мына Алтай жақта орналасқан, Алтайдың арғы жағында, бірақ Алтайдың оңтүстігі болмайды, Алтайдың оңтүстігі бізде уже Қытай жақ кетіп қалады. Жауабы Хан Тәңірі. Хан Тәңірі тауының шығысында. Яғни керейттер бізде осы Алтай жақта орналасқан негізінде мекені. Алтайда болса шығыс жақта айтамыз. Ленинград қаласын қорғауға қатысқан Балтық флотының Киров крейсеріндегі қазақстандық жауынгерлер саны 56. Бұны жаттауға бола оңай. Осының ішіндегі сандарға қарағанда 56 көзге ерекше түсіп тұр. Вот осындай. Кейінгі сұрақ, 1954 жылы дейін Қазақстанның орталық комитетінің бірінші хатшысы болып атқарған кім дейді? Жауабы Жұмабай Шаяхметов болады. Жұмабай Шаяхметовті 1954 жылы жұмыстан, яғни өзінің бірінші хатшы президент жұмысына кету себебі, ол Қазақстандағы тың және тыңайған жерлерді игеруге қарсы болды. Тыңайған жерлерге жерлерді игеруге қарсы болған. Яғни ол Совет үкіметіне қарсы, Совет үкіметіне қарсы шығып жұмыстан кетті. Мысалы қарайтын болсақ, Дінмұхаммед Қонаев бізде жұмыста осы бірінші хатшы болып отырды Қазақстанның, ол дейтін жұмысшы хатшы болып екі рет отырды. Жұмыста ол дейтін бізде 60-62 жылы және 1964-86 жылы екі рет осылай бірінші хатшы болып отырды. Дінмұхаммед Қонаев.
Ал осы 62 мен 64-тің арасында ол осы бірінші хатшының төрағасы. Яғни бұлайша осы жұмыстан ала салды десек болады. Осындай жұмысты отырды. Кейінгі сұрақ 20-шы ғасырдың 20-шы 30-шы жылдары жататын қазақ әдебиетінің өкілі. Бұл үшін кішкен әдебиетпен хабар, плюс еще тарихпен де кішкен хабар болу керек. 1920 немесе 30-шы жылдар дейді. Осыған қарайтын болсақ, бізде ішінде кім жатпауы мүмкін? Мысалға Олжас Сүлейменов. Олжас Сүлейменов бізде ол мына 20-шы ғасырдың екінші жартысында көбінесе іс атқарды. Ол Азия кітабы шықты, Невада Семейге қарсы шыққан болатын, неге? Невада Семей полигонына қарсы осы болуы. Одан кейін қарайық Әбжәміл Нұрпейісов. Ол да қазіргі уақытта көп танымал жазушы. Оның шығармалары кешінше. Ол 20-шы 30-шы жылдары өмір сүрген жоқ. Әнуар Әлімжановты сол қатар, ал Бауыржан Момышұлы өзімізге белгілі Ұлы Отан соғыс кезінде көптеп шығарма жазды, оған жатқыза алмайды. Жауабы Жүсіпбек Аймауытов. Жүсіпбек Аймауытов алаш зиялыларының замандасы, осы 20-шы 30-шы жылдары ол нақты өмір сүргенін біз білеміз. Вот жауабы сол. 20-шы ғасырдың 20-шы жылдары салынған темір жолдың жаңа желісі дейді. Бұнда тупы жаттау керек, жауабы мойынты шу болды. Кейінгі сұрақ, 1991 жылы 1990-да Алматы кездесуінде қол жеткізген маңызды мәселелердің бірі. 1991 1990-да көп оқиға болды. Шыны керек, онда айтақта тәуелсіздікті алдық. Одан бөлек ксро-да құлады, мемлекеттік көпшілік тәуелсіздігін алды, кездесулер көп болды. Ал оның ішінде именно Алматыда кездесуде біз ядролық қаруға байланысты мәселелер талқылаған болатынбыз. Яғни Семей полигонын жабу туралы. Қарақандықтардың қарақтайларға қарсы қатуан шайқасы болған жыл дейді. Бізде қарақандықтан қарақтайдан шайқасы негізі екі рет болды. Қателеспесем келесі сұрақта да болу керек. Ал екінші шайқасы бізде 1141 жылы өткен. Бұл шайқаста қарақандықтар Сүйіржұқ тайпаларымен бірігіп бізде қара қытайларға қарсы соғысты. Бұл шайқаста қара қытайлар жеңді. Болған шайқас жері Қатуан даласы деп аталады. Кеттік. Келесі сұрақ. Астана бейбітшілік қаласы деп қай ұйым қабылдады? ЮНЕСКО болып табылады. Просто болды. Осы не айтамыз? Ал мынау келесі сұрақ, бағанағы Қарахан мен Қарақтайлардың арасында соғыс. Біз айттық, 1141 жылы екінші шайқас өтсе, 1137 жылы бірінші шайқас өтті. Бұнда жауабы Қарақтай, сол Қарахан мен Қарақтай соғысты. Қарақанның жанында сүйелжіқтар ол кезде әлі болған жоқ. Екінші рет болсын, Қарақтайлар осы шайқасты да жеңген. Сақ тайпаларының оңтүстік Қазақстан өңірінен табылған археолог ескерткіш дейді. Бұл бізде жауабы Түгіскен мен Ұйғарақ болады. Мысалға басқа сұрақтарға қарайық. Шілікті дейді. Шілікті бізде ол Шығыс Қазақстанда, Шығыс Қазақстан облысы. Сынтас пен Берел осы екеуі, Сынтас сұрады дейді. Сынтас бұл бізде Батыс Қазақстанда. Ол еще сарматтардікі. Ал Берел болса, ал Берел ол бізде тоже Шығыс Қазақстанда. Ой, кетіп қалдық қой. Вот сол. Тағы бір сұрақ осы сақтарға қатысты. Ерте темір дәуірінде тән ескерткіштер табылған Үстірт аймағында қорымдар дейді. Осы жерде темір дәуірін айтып кетейік. Темір дәуірі бізде екіге бөлінеді. Оқушылар ерте және кейінгі деп. Ерте темір дәуірінде Сақ Сармат өмір сүрді. Ал кейінгі темір дәуірінде бізде Үйсін, Қаңлы, Хұндар өмір сүрген. Бізде ерте темір дәуірінде Үстірт аймағы дейді. Үстірт дейтін ол бізде Батыс Қазақстан жері, яғни мына Маңғыстау жері болып табылады. Ол сарматтардікі деген сөз Батыс Қазақстан болса, жауабы Бәйте мен Терең, Қарамөңке болады. Қалмақ қырылған шайқасқа қатысқан қазақ қырғыз жауынгерлерінің жалпы саны. Бұл жауапты соғысы 60 мың қазақ қатысқан.
Kalmak kılgan şaykastın негизги аты şaykastın o Bulanta şaykası. Bulanta şaykası. Bulanta şaykası 1928 жылы болды. Кейде, ой, 1700. Кейде бұл соғыс 26 жылы болды деп айтады кейбір ақпараттар бойынша. Негізгі ақпарат 28 жылы Бұланта шайқасы. Бұл шайқаста қазақтар мен жоңғарлар соғысқан, қатысқан адам саны 60 мың жауға жазылып тұр. Екіншіден бұл шайқасты қалмақ қылған шайқас деп атайды. Ал үшінші ерекшелігі бұл шайқас кезінде Қазақстанның солтүстік батысы азат етілген. То есть құтқарылды. Келесі сұрақ, Әбілқайыр хандығында тоқтаусыз соғыста жүріп жатты дейді. Мана біз айттық, Әбілқайыр хандығы 1428-68 жылдар өмір сүрген деп. Енді осыған қарайтын болсақ, бізде 1400 жыл бұл 15-ші ғасырға тең. Значит, біз 15-ші ғасыр дейміз. 15-ші ғасыр соңғы ширегі дейді. Соңғы ширегі ол 1490 жылдар. Значит, 15-ші ғасырдың ортасы болады. Келесі, Қарақым құрылтайында жалынды сөзімен қазақ жастарын жоңғарларға қарсы күресуге үндеген тұлға дейді. Жауабы бізде Бөгенбай. Сол. Қарақымдағы құрылтай бізде 1710 жылы өтті. 1710 жыл бізде ол Тәуке ханның билеген жылына келіп тұр. Тәуке ханның кезі. Ал Тәуке хан өзін жылын жазып кетсек, 1680-1715. Ой, 15 немесе 18 дейді. Так. Сол. Кеттік енді. 1930 жылы болған созақ көтерілісіне қатысқан адам саны. Жауабы бізде 5000 болды. Оны да просто тупо жаттаймыз. Все. Кеттік келесі сұрақ. Үйсіндердің қалалар орналасқан өзенлер. Бұл да негізі жақсы сұрақ, бұл логичный сұрақ та, андай жаттап керек емес сұрақ. Қарайық бірінші. Үйсіндер бізде манағы айтқандай Жетісу жерінде өмір сүрген. Жетісу жақ. Жетісу Алматы жақ болып табылады. Енді мына өзендерді қарайық. Ертіс өзені. Ертіс бізде керісінше ең ұзын шығыс жақтағы өзен. Сырдария міне тұр. Есіл дейтін бізде орталық Қазақстан былай өтетін өзен. Жайық дейтін бізде Атырау жақта осылай. Жауабы значит Кеген болады. Алматы жақта Кеген дейтін қателеспесем ауыл болу керек. Сол. 1929 жылы жылдан бастап Қазақстанның астанасы болған қала. Так, Қазақстанның КСРО, Қазақ КСР-інің астаналарын айтайық. Бізде 1917 жылы Алаш партиясының құрылуы, ал Қазақ КСР 1920 дейік, 1920-дан бастап 24-ке дейін бізде астанамыз Орынбор қала болды. Одан кейін 1924 пен 29 жылдары бізде Қызыл Орда қаласы болды. Ал 1929 жылдан бастап 97 жылға дейін бізде Алматы болды. Алматы, жаңа 20-ден бастап Алматы қаласы болған. 1888 жылы қазақ тілінде деп тұр. Дала уәлиетінің газеті қай қалада шығарылды? Жауабы Омбы болады. Негізі мына қалан қалаларда да бұл газет Дала уәлиеті шыққан, бірақ именно вот қазақ тілінде Омбыда шыққан болатын. 1917 жылы Ақпан төңкерісінен кейін жастар ұйымдарылып құрылған қала. Ақпан төңкерісі негізгі аймағы Ресей жерінде болды. Сонда кішкене логика ойлап көрсек, Ресейге жатқан ең жақын қалаларды таңдауымызға болады. Өскемен шығыс жақта, Верный оңтүстік шығыста, Жаңаөзен батыс жақта, так, бізде мына Жезқазған орталықта, жауабы бізде Петропавл, Ақмола. Ресейге көп жақын жатыр. Негізі сол. 1921 жылы нақ қабылданған нақты ет салығы декреті бойынша ет осы салығынан босатылған кімдер дейді? Жауабы бізде көшпелі қазақ болады, және жартылай көшпелі қазақ. Жартылай көшпелі қазақ. Сол. Кеттік келесі. Ұлы Отан соғыс жылдары республикада танк колонналары
авиация эскадрильялары мен осы үшін жиналған қаржы көлемі. Жауабы 480 миллион, ең үлкені қайсы? Вот сол. 1886 жылы ереже бойынша құрамына Сырдария, Ферғана, Самарқанд кірген облысы кірген генерал-губернаторлық дейді. Бастек, Сырдария бізде міне тұр, облысы, Ферғана бізде оңтүстік Өзбекстан жақта примерно, Самарқанд тоже Сырдария міне тұр. Значит, ол чисто вот оңтүстік жақты қамтып тұр. Батыс Сібір бізде жатпайды, далада жатпайды, Қоқан, Орынбор тоже жатпайды, жалпы Түркістан. Енді оңай табуға болады. Батыс Сібірді айтатын болсақ, мысалы, Батыс Сібір бізде генерал-губернатор именно Қазақстанның осы жерін алып тұр. Дала дейтін кейін құрылды, ол осы жерде алды Қазақстан көпшілік. Қоқан хандығы болды, ол губернатор болған жоқ. Тоже Өзбекстан жақта да құрылған. Орынбор генерал-губернатор вот осы жерді алды. Кеттік. Жоңғарларды ойсырата жеңген Аңырақай шайқасы өткен жер. Аңырақай шайқасы бізде 1730 жылы өтті. Бұл Қазақстан картасын қарасақ, бана біз бір сұрақта Бұланты шайқасын талқыладық. Бұланты шайқасы Қазақстанның қазіргі Байқоңыр алаңы примерно осы жерлерде өтті. Осы жерде өтті. Ал Аңырақай шайқасы, Бұланты шайқасы мен Қазақстан батыша азат етілсе, келесі шайқаспен, яғни Аңырақай шайқасымен Қазақстанның шығыс жақтарын босатқан. Ол бізде Балқаш көлі бар, осы жерде оны өтті. Яғни Балқаш көлінің маңында. 20-шы ғасырдың 30-шы жылдары салынып, Сібір мен Орта Азияны байланыстырған темір жол желісі. Так, біз айттық, бұл темір жол Қазақстанда құрылған ең үлкен темір жолдан бірі. Негізгі маңызы өте үлкен. Бұл Сібірден басталатын, Орта Азиямен былай байланыстыратын темір жол болып табылады. Бұл бізде Түркістан-Сібір. Осы 1928-29 жылдар басталып, 31-ші жылдар бітті. Солтүстікте дүниеге келген, қазіргі Петропавл қаласында медреседе білім алған атақты сазгер ақын әнші дейді. Бұны да бір дос жаттау керек, ол Ақан Сері. Келесі кеттік, Қазақстанның астанасы Қызылордаға көшірген жыл. Біз бана бір сұрақты тоже талқыладық. 20-дан бастап, 24-ке дейін Орынбор дедік. 24-тен бастап, 29-ға дейін Қызылорда, ал 29-дан 97-ге дейін Алматы. Значит, жауабы бізде 24-ші жыл болады. Әбілқайыр хандығының орталығы болған қала. Вот үшінші сұрақ Әбілқайыр хандығына келген. Әбілқайыр хандығының бірінші территориясын айтайық. Территориясы. Әбілқайыр хан территориясы шығыс Дешті Қыпшақ. Шығыс Дешті Қыпшақ дейтін қай жер десеңіздер, жалпы Шығыс Дешті Қыпшақ бір сөйлеп айтқанда Қазақстан жері ғой, осы Жетісуды алып тастаймыз, осы жер. Әбілқайыр хандығының астанасы Сыр бойында орналасқан. Сыр бойында біздің Қазақстанның барлық топоғалары орналасты. Яғни жауабы бізде Сығанақ болады. Сол Сығанақ бірінші орында тұратын маңызды қала, одан кейін бізде Отырар, Түркістан, Сайран, Сауран деген қалалар кетеді. Кеттік. Сарайшық бізде ол Батыс Қазақстанда орналасты. Батыс Қазақстанда. Мына қалған төртеуі де барлығы Сыр бойында орналасқан. Сарайшық Батыс Қазақстан жайықта. Жайық өзені. Кеттік. Сырдарияның орталық қалбындағы қазіргі темір жол станциясына дейді. Ұзақ екен 7 километр жерде орналасқан орталық Сыр қала. Жауабын қарасақ, негізінде көпшілік барлық қалалар тоже Сыр бойында орналасқан. Сарайшық пен Үскенттен өзге шығар енді. Жауабы бірақ Отырар болады. Сағанақ емес. Кеттік. 1949 жылдан бастап Қазақстанның экологиялық апат аймағына айналуына әсер етті. Экологиялық апат десе, біз есімізге сразу Семей полигоны еске түседі. Осы 2-ші дүниежүзілік соғыс, Ұлы Отан соғысы аяқталғаннан кейін бізде КСРО мен Қазақстан тарихына қатысы жоқ, КСРО мен АққШ-тың арасында Қырғи-Қабақ соғысы басталды. Қырғи-Қабақ.
Yani Kırgızbak soğusu, nemesi oşu Xolodnaya voyna deyit. Bu soğus kimnin askeri, kimnin ideologiyası, kimnin oruziyası mıqtıraq degen söz. Sonuqtan KSRO Qazaqstan jeyinin taŋdap poligon qurastırğan atom bomba qurastıru üçin. Sonday. 1936 yılı qabıldanğan tarihi quşat deyit. 1936 yılı KSRO'nun konstitusiyası qabıldandı. Al Qazaq KSR'nin konstitusiyası bir yıldan keyin 1937 yılı qabıldanğan. Қадырғали Жалайыридің Жамиғат ат-Тауарих еңбегінің жазылған жылдары қай жылдар деп тұр? Ол үшін негізінде Жалайыридің өмір сүрген жылдарын білу керек, бірақ олдың өзі нақты емес. Енді де бірақ жауабы есе Жамиғат ат-Тауарихтің жазылған жылдары болып келеді. Бұл именно 1600-1602 жылы. Осы жаттау керек. Тағы бір ерекшелік Қадырғали Жалайыри бұл Қазақтың тұңғыш тарихшысы болып табылады. Ат айтып тұрғандай, Жалайыр тайпасынан шыққан. Соңғы сұрақ 1873-1937 жылдары өмір сүрген қазақ халқының педагог, ағартушысы, публицист, қоғам қайраткер, лингвист дейді. Біріншіден датасына қарасаңда, оған қарап жатасын жаттау оңай. Одан кейін сіздер айтатын публицист дейді, педагог, лингвист, тіл жан маманы, ол жауап бізде Ахмет Байтұрсынұлы болып табылады. Мына осы тесттер негізі осымен бітті, бізде аяқталған болатын. Осы Ахмет Байтұрсыновтың сөзімен бір аяқтау болады, осы сұрақтар жауабы негізінде. Ахмет Байтұрсынов кезінде айтқан, білімді де не пайда, білгенін көпке айтпаса дейді. Үйреткеннен не пайда, қайырымы қайтпаса деген. Вот осыған байланысты оқушылар негізінен берілген нәрселер, ол тегін болсын, ол ақылы болсын, оқыған дұрыс. Ол білім алып ертең өздеріңізге керек болады, әсіресе Қазақстан тарихы. Жалпы Қазақстан тарихы сабағы бүгінгі мен жүргізген оны атым Әділет болады. Әділет ағай осыған байланысты сіздерге тағы бір қайталаймын. Біздің осы Қазақстан тарихы сабағы online.ajol.edu.kz сайтынан көре аласыздар. Немесе осы видео YouTube-тың арасындағы сайттан көрсеңіз, сілтеме арқылы көрсеңіздер болады. Біздің сабағымыздың нақты негізі ерекшелігі тоқталып кетсек. Біз бірінші әр тақырыпқа егжей-тегжей түсіндіріп өтеміз. Нақты бір тақырып берілсін, мысалы Қазақ хандығы Шыңғыс хан болсын. Оған байланысты бірінші ұбытыға сіздерге керек нақты ақпараттарды айтып өтеміз. Одан бөлек өзіме байланысты тақырып қойғанда қызық ақпарат болса, сіздерден бөлісуге әрдайым дайынмын. Вот сол. Екінші сол тақырыптар бойынша біз тест талдау жүргіземіз. Яғни сіздерге осы тақырыптар өттік, оған байланысты тест береміз. Ол тестке жауабын сіздерге осы өзіңіз орындап маған тексерте аласыздар. Ал оны тексерту үшін біз арнайы осы курсқа тіркелген адамдарға байланысты Telegram беседа канал ашамыз. Оған сіздер өздеріңізден осы тесттерден бөлек, немесе тақырып бойынша өздеріңізден сұрақ болса, немесе ОБТ-ның бір сұрақ келіп жатса білмейтін, осы Telegram каналына жіберсеңіз болады. Ол жақтан біз сіздерге жауап қайтарамыз, жауапқа байланысты одан бөлек тағы түсіндіріп өтеміз. Жалпы сіздермен кері байланыс болады. Бұл онлайн курс сабағы біздің бағасы небәрі 6000 теңге болып табылады. Қазіргі уақытта жаңалықтар шығып жатыр, негізі ол нақты ма белгісіз. Қазіргі оқушылар мектеп бітіретін болсын, 5-6 класс болсын, оның барлығын сабақтары осы 3.90 онлайнға ауыстырып жатыр деген жаңалықтар естіліп жатыр. Осыған байланысты үйде онлайннан құр босатпай осындай сабақтарға дайындалған жөн. Дұрыс, ұбытығы январдың ұбытының өзі де уақыт азғантай қалды, одан бөлек алдағы нағыз ұбыты жатыр. Осыған байланысты жалпы осындай тесттен бөлек именно тақырыптар өткен дұрыс. Мына Макгрегорға қараңдар, Макгрегор тарихты оқып отыр, сіздер соған қарап оқысаңыздар болады. Әлі де қоштаспаймыз, бірақ та менімен болғанға, назарларыңызға бәріңізге рахмет, аманшылықта кездескенше. Сау, қош, сау болыңыздар.